Мақал-мәтелдер еңбек, байлық, кәсіп, нәсіп туралы. Мал жисаң, қонысын тап, ас жисаң, ыдысын тап. Кәсіп, кәсіп түбі нәсіп. Еңбегі аздың өнбегі аз. Жатқанға жан жуымас, жалқауға мал құралмас. Ерді еңбек жеткізер. Ердің атын еңбек шығарады. Еңбегіңнен ел таныр. Жылай-жылай жар қазсаң, күле-күле су ішерсің. Еңбегің қатты болса, татқаның тәтті болар. Жаңбырменен жер көгерер, еңбекпенен ел көгерер. Байлықтың атасы еңбек, анасы жер. Ісі кенеулінің есімі елеулі. Қайратың барда мал тап. Жан қиналмай жұмыс бітпес, талап қылмай мұратқа жетпес. Жақсы жұмыс жанға тыныс. Ырыс алды ынтымақ. Еңбек ет те міндет ет. Жұмысы бардың жүйкесі тыныш. Еңбек еткен емеді, еңбексіз не өнеді. Қолынан келген қонышынан басады. Көрнекті іс көмілмейді. Еңбек етсең емерсің, ерінбесең жеңерсің. Не ексең, соны орасың. Біткен іске сыншы көп. Істің басы байлы болса, аяғы сайлы болады. Біткен істің міні жоқ, бітірген ердің кемі жоқ. Ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бір ісі артық. Әлің барда еңбек ет, еңкейгенде емерсің. Тере берсе тезек те қызық. Алтын шыққанда жерді белден қаз. Темірді қызғанда соқ. Іздеген мініскер ағашын табады. Шапқан озар, жатқан қалар. Қалауын тапса, қар жанар. Атыңды жүріп тұрғанда қамшыла. Сабақты ине сәтімен. От жанбағы көркімен. Тамшыдан тама берсе, дария болады. Еңбегіңе қарай өнбегі. Еңбегі ештің күні кеш. Еңбексіз тапқан мал есепсіз кетеді. Еріншек егіншіден, ерінбеген масақшы озады. Арманнан алған түйеден, адалдан алғаш ешкі жақсы. Қаманған қарап қалмайды. Қол қимылдағанның аузы қимылдайды. Қимылдаған қыр асады. Керек тастың ауырлығы жоқ. Ерте тұрған өкінбес. Қашпақ болсаң зымыра. Алыстан арбалағанша жақыннан дорбала. Істегенің еліңе жақсы, үйренгенің өзіңе жақсы. Шоқ қайдан болса, жылу содан. Ерінбеген етікші болады. Жігіттің түсін айтпа, ісін айт. Михнат болмай, рахат болмас. Қайраты бар кісінің, берекеті бар ісінің. Қайраты жоқ кісінің, берекеті жоқ ісінің. Алғыр жігіт ақылына қарай іс қылар. Олақ жігіт оңай жұмысты күш қылар. Түсі келіспей, ісі келіспес. Ерте шықсаң алдыңнан күн шығады, кеш шықсаң алдыңнан түн шығады. Рахаттың түбі кеңес, еңбектің түбі жеңіс. Қасықтағанды жинап, шөміштеп төкпе. Киіз кімдікі болса, білек соныкі. Түстік өмірің болса, кештік мал жиына. Отынды шапқанға жақтыр, малды тапқанға бақтыр. Сөз қуған пәлеге жолығар, шаруа қылған қазынаға жолығар. Қысқа шілдеде қу сақта, жаз шілдеде су сақта. Қырсыққан жігіт мал таппас, адасқан жігіт жол таппас. Ебеттен себеп, балшықтан мұрат. Қазынаңа не салсаң, шөмішіңе сол ілінер. Кезі келсе кетпен шап, майрылмаса қайрылсын. Колхоз ауылы қауымды келеді, еңбек екпіні дауылды келеді. Екпіншінің өзі де екпінді, сөзі де екпінді. Шегірткен соң қорыққан егін екпес. Шегірткеден қорыққан егін екпес. Жер ырыстың күндігі. Жердің сәні егін, ердің сәні білім. Екпей егін бітпес, үйренбей білім бітпес. Берген алар, еккен орар. Жері байдың елі бай, жері бауыры жазық. Ексең егін, ішерсің тегін. Көшпелі елдің қоры болғанша, егінші елдің зоры бол. Дихан болсаң, қос өгізің тең болсын. Шаруа болсаң, қос етегің кең болсын. Жанжалды елге жақын қонба, оқпанды жерге егін салма. Күн күркіресе жерге айбыр, жер иесі малға абыйыр. Құлан қайда семірсе, сол жерге түгін төгеді. Бұлт қайда орнаса, береке сонда шөгеді. Шөбі жоқ деген жерден түңілме, мал бітпес деп ерден түңілме. Тарыға май көптік қылмайды, күрішке су көптік қылмайды. Күріш арқасымен күрмек су ішеді. Айыр пішен қасында, кісені кереге басында. Шаруа жазда жазылар, қысты қысылар. Жердің жарылысына ердің сорлысы қонар. Сусыз жердің шөбі арық. Орақшының жаманы орақ таңдайды. Жасық кісі жасқа тоймас, пасық кісі ұйқымен асқа тоймас. Жалқауға от басы айшылық жер. Ауру өле өлгенше жаннан дәмелі. Жалқау жан қиналмай малдан дәмелі. Еріншектің ертеңі таусылмайды. Жалқауға сөз, шабанға таяқ өтпейді. Каналыма қош келдіңіздер. Лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Таныстарыңызға жібере отырыңыздар.